Халқымыздың бұрынғы салты бойынша, күйеу қайтыс болғанда оның жесірі ерден кетсе де елден кетпек жоқ. Аға өлсе, іні мұра деген қағидамен, әменгелік жолмен күйеуінің аға не інісінің біреуіне өзінің таңдауы бойынша тұрмысқа шығады. Жесірді басқа жаққа жібермеудің бірнеше әлеуметтік маңызы бар. Біріншіден, әйелде, оның балалары да туыс-туғаннан бөлінбейді. Ру, ел қауымдастығында бірге тәрбие алады. Өмірде, тұрмыста қаға жуы қиындық көрмейді. Екіншіден, жесірдің кетуі сол елге үлкен мін саналған.